Сәлем, сәлем, достар! Сіздермен бірге Бейбарыс. Бүгін біз ойындағы сәтсіз кездерді көрсетеміз. Давай, келе жатырмыз. Давай, біз мына аяқтағы ақшаны, біз қазір бізде 175 800 теңге керек. Ал біз сіздерге қазір көрсетеміз. Қайда, бір жерде үй бар еді, соны көре салайық. Короче, баса берейік осы жақтарға қарай. Достар, пакетке бұл басамыз. Мында таксистті соғып кетейік. Давай, таксисттің артынан итеріп. Мына таксист, ой, шаршап жүр ғой, мен сияқты. Өтейінші былай, қара, қара, мен сені 35-пен апарамын қазір. Міне, олай апарады. Мен сияқты жүрсеңші, жеңіл. Менен күшті көлік ақырын жүрмек. Менен ақырын жүретін көлік қой. Господи, мына жақта ғой. Жоқ, үй ар жақта сияқты ол үй. Е, мынау қаяққа бара жатыр? Мынаны аңдайыншы. Че-то бір жаққа бара жатыр. Қай жаққа бара жатыр мынау? Бос жер, жүрші, қай жаққа барасың? Жүрші, қарасын. Не, мен найды сатып алуым керек, достар, дәл найды. Қара, үш х машинасымен бірге береді. Біз сонда осы сатып алу керек қой домды. Короче, біз қазір ақша жинайтын боламыз. Кеттік. Біз анда не бар, тонайтын не бар, сол үйдің қалаға апарып тастаймыз. Мынамен, газонмен барайық онда. Мына жақтан бір анандай нені тонап кетейік дегенмін. Давай, тонаймыз, кеттік. Көлік тонау, мен көлік тонамаймын, оны соғамын да қашып кетемін. Ау, ау, ау.